Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум, қадірлі телетамаша көрер. Бүгін екшембі. Көрсетуіміздің нәубеттегі саны эфирде. Мархамат, тамашалын. Көрсетуіміздің бүгінгі мейманы, халқымыздың сүйікті шайыры, қадірлі ұстаз, Өзбекстан жазушылар оқамы сыйлығының лауреаты, Қарақалпақстан Республикасына минет сіңген мәдениет қызметкері Мұнайхан Жұманазарова. Мұнайхан апа, сізбенен ұшырасып қуанып атырмыз, көңіл кейпиятыңыз жақсы, әлбетте кәсіптесіңізді күткенлігіңіз де көрініп тұрды. Енді ораза айында айтылған тілектер, білдірілген пікірлер қабыл болады дейді. Сізге ұзақ өмір, бекем саламаттылық тілейміз. Рахмет. Мұнайхан апа, бүгін неден қуандыңыз? Енді бәрібірім дөретуші инсанлар өзінің кәсіптестерін көрсе, бір қандай да бір көрсетулерді, емесе радио естулерді, газета журналдардағы қосықтарды, прозалық шығармаларды оқса, кеуілленеді. Себебі мен көптен бері нәпақада отырман, бүгін телевидение келеді, сондай көрсетуге түсіреді дегенде ескен уақытта әлбетте қуандым. Себебі біздер халықпен ұшырасып, халықпен жүзбе-жүз болып үйренген адамдармыз. Сағынамыз. Жаңа өзің айтқандай, бұл айда тілеген барлық тілектер қабыл болады деп хадислерімізде де айтылған, халқымыз арасында да бар. Соның үшін менім сіздерге бір ең жақсы тілектер тілегім келеді. Сол қасыңыздан камал табын, халқымыздың сол нәзерінде жүре берін. Кітаплар әлеміндегі жаңалық. Жақында ғана Мұнайхан апаның Мұнайхан атлы кітабы баспадан шықты. Әлбетте бұл поэзия ықыласпентілерінің әлі қашан кітап текшелерінен орын алды деп ойлаймын. Мұнайхан апа, осы жаңа кітабыңызбенен сізді құттықтаймыз. Оң бола берсін. Рахмет. Әлбетте, бұл кітап менің таңдамалы шығармаларымның бірінші томдығы. Мен жүзі қуандым бұл кітаптың шыққанына. Себебі сол жазушы шайырлардың әрбір шығармасы перзентінде екен. Енді көп адамдар демалысқа шығып отырып қалса, былайша айтқанда көпшілігі жазудан тоқтайды. Мен мақтанғаным емес, сол 2011 жылы құрметті демалысқа шыққан болсам, сондан бері 5-6 кітап шығардым. Енді бұл менің поэтикалық топламым ереде және бір жинақ болғандай қосықларым тұрыпты. Қазір кітап оқуға, кітап шығару бойынша, баспа бойынша көп қана пармаларым шығып атыр. Мен ойлаймын, келешекте біздерге сол кітап шығару бойынша ешқандай қиыншылықлар тумайтын шығар деп. Егер де сондай бір күндер келсе, мен журналистика тарауында, білесіздер, мен профсоюз тұрмысы газетасынан басладым жұмысты. Сол уақытлары газеттің әр санында менің бір-екі мақалам жарық көретін еді. Басқа да республикадағы басылымдардың бәріне де мен өзімнің публистикалық мақалаларыммен қатынасып тұрдым. Ал солардан бір жәмлеп бір кітап етсем бе деген ниетім бар. Кейіннен прозалық майда шығармаларым бар менің, көржүңілерім, новеллаларым бар. Енді тек қана жанр менің шекленгенім жоқ, сонда да енді поэзия менің ең басылы жанрым дегенмен қосымша жанрларда да мен қалем тербеттім. Осы кітапқа түскен сіздің сол ең бірінші қолыңызға қалем алып, қосық жаза басылған, қағаз бетін сызбайлаған сол жаслық жылларыңыздағы, сол дөретушілікке қадем қойған күлеріңізді бір естесек. Енді мен негізінде сол мектепте 7-ші кластан басылап, сол қолыма қалем алып, сондай қалем тербеттім. Мен өзім Кегейлі районының қызыман, 78 жылы, 23 май күні менің ең бірінші қосығым газетада жарық көрді. Демек, балалар тұрмысынан жазылған бірінші дөретпеңіз? Дөретпем, одан кейін ол баспаға ұсынғаным. Ең бірінші дөретпем, бірақ анам ақында болды менің. Кейіннен туылған жерім ақында да біздер енді Еркін Дария Сапозының қызыман мен біздер шаруамыз, сол мал баспақ, мал нелерді бағып жүрбем, сол ауылымның табиетіне қарап, сол ауыл ақында да жазғанман, кейін ала мақалалар жазғанман, сол
фермадағы кеш, кейіннен еркін бойының азаматлары деп еркін қарылып Пақстанда шықты сол мектепте оқып жүрген уағымда. Кейіннен және бір айта кететін нәрсе, мен көбінесе сол критикалық көзбен қарадым. Біздің кішкентай болсама, сол күліп қайда, монша қайда деп жазып. Демек ауылдың машқаласы сіздің қалеміңізге түскен. Ауа ілінде, сол мен 8-9 жасын қыз едім. Сол ешкім білмеген, кейіннен мақаланың астына қараса, Москватында 19 мектептің 9 жасы оқушы деген жазу бар екен. Сонына кімнің қызы, кімнің қызы болған, сөйтіп қызым деді, жаза берді. Әкемнің сөздері күні бүгіндегі де ядымда. Әлбетте осы орында телетамаша көрерменімізді, сізден дөрелеушілеріңізді болып отырған жаңалықтарды күтіп отырған болуы табиғи. Жаңа дөретпелеріңізден болса сияз кеппеген. Әлбетте, әлбетте, әлбетте. Шүкірім көп тұр Аллаға, шүкірім көп тұр Аллаға. Адамзат етіп жаратқан, даңқымды жайып дүнияға, жеті қылымды соратқан. Дария теңіз һәм көл бердің, құс аңға толы тоғайым, кең жазық дала шөл бердің, саған ырзаман құдайым. Ұл бердің жолбарыс жүрекілі, айтқан сөзінен қайтпаған, бір өзі мыңға дәрекілі, өзлігін еш жойтпаған. Қыз бердің ибе ұятлы, ай күбі сұлу жүзлері, ел алдында әнабатлы, шерінан шекер сөздері. Алып анамыз ақыллы, қанды жұмсаған келсапқа, қосып сөйлейді нақылды, шақырар барға ынсапқа. Жер бердің байлықлары көп, ебіткәз хәтте алтын бар. Ем болар дәрі әр бір шөп, мыңларға татар даңғым бар. Ұлы жұрт туран анамыз, Түркістан атам мәканым, Бұхари шәріп қабамыз, Қарезім күндігі жаһанның, Сырдария әмі қанымыз, тамырын бойлап ағады, Шығыстан атар таңымыз, жер ана бізді бағады. Тарихым дастан жырларда, жыраулар толғап жырлаған, тарихқа жетер тіл бар ма, биік пен асқар таулардан. Шүкірім көп тұр Аллаға, адамзат етіп жаратқан, даңқымды жайып дүнияға, жеті қылымды соратқан. Енді қысқа сұрауларға өтеміз, сізден анық жауаптар күтеміз. Хаялдың бақыты неде? Хаялдың бақытында. Минутлар қадірін қайсы пайдаларда көбірек аңлайсыз? Уақыт жетпей шала қалған істерімде. Жойтқан уақыт бұл сіздің ше не? Жойтқан уақыт енді инсанның өміріндегі бір мәуіртілер болады. Сол уақытында, сол уақытларды еслеп адам жойтады да, жойтқан уақыт сол. Ең қиын пайтларда кімге сенесіз? Ең қиын пайтларда ең бірінші рет мен өзіме сенемін. Ондан кейін шаңырағыма, перзентлеріме, өмірлік жолдасыма сенемін. Журналистің ең ахмиетлі құралы? Менің өзімде ең ахмиетлі құралым қалемім болған. Найхан апа, қай уақытта кеулі демаласыз? Шаңырағым, ұл-қызларымның бәрі түгел болып қасымда отырса. Өзіңізді күшті инсандар қатарына қоса аласыз ба? Әлбетте, қосамын.
Бүгін сізді ойландыратын машқала. Енді инсан өмір сүргеннен кейін өзін жәмиеттен бөліп алып қарай алмайды. Енді қазіргі уақытында сол дүние жүзілік машқалаға айланып отырған арал, су, сол машқалаларды халықтың бір тұрмысын, күн көрісін, ауасы жақсылау, кейіннен балалар тәрбиесіндегі айрым олқылықлар сезіледі соңғы уақытлары. Соларды кейіннен шет елде талапсыз деп жүрген аял қызларды қатты ойлаймын. Перзентлеріңізге қайсы бір нәрсені қатаң шекілеген пайдаларыңыз болды ма? Мен перзентлеріме өтірік айтпауды, рас сөйлеуді, қала берді, минет етуді көп талап еткенмен. Себебі біздер жас шаңырақ болдық, перзентлеріміздің көмегіне жүдә мұқтаж болдық. Сол уақытлары көбірек шекілеп жібердім бе деп қазір ойланамын. Егер өзгерту ымканияты болса, тұрмысыңызда нені өзгерткен болар едіңіз? Өзгерту ымканияты болса, мен бізге қайтып, мен ойлар едім. Мен сәл кешілеу басладым деген өзімде пікір бар, журналистиканам, дөрекушіліктен. Бізге қайтып, сол балалығымнан басылап, сол өзімнің дөрекушілік жұмысымды бұннан бетер жоғары дәрежеде болар мен деп ойлаймын уақытта. Жауапларыңыз үшін рахмет. Мұнайхан апа, сіз Қарақалпақстан телерадио компаниясында жемісті еңбек етіп, бүгінгі күнде құрметті демалысқа шықтыңыз. Біз білеміз, телеэфирде сіз даярлаған бұлақ, сахра бүлбүлдері, сондай-ақ радиода мирас, гүлдәсте, заман һәм жазушы атамасындағы естірулеріңіз өз ықыласпенділеріне ие. Соны да қосымша қылғым келеді, Шарыгүл. Мұнайхан апаның авторлығындағы ана жұртым естіруі елеге жеген радио эфирлерінде естірулер дауам етпекте. Дұрыс айтасыз, әлбетте журналистикаға қадем қойған, әр бір журналист уақытта біздер жас болдық. Көп нәрселерді өздеріміздің идеямызбенен, көп нәрселерді істейміз, жаңалықлар енгіземіз деп келгенбіз. Мен өзімнің авторлығымда енді бұлақ көрсету бұрыннан бар еді телевидениеде сахра бүлбүлдері деген көрсету аштым. Бұнда бастаушы Камбалаға Мәмбетов еді, филология докторы. Сол эфирде тікелей кететұғын еді бұл көрсету. Сондай дәрежеде бір бұл көрсету сол Қарақалпақ әдебиетінің өзі Камбалаға енді бір 18-ші ғасырдан басталатын болса, 14-ші ғасырдан басталды Қарақалпақ әдебиетін. Соппасыз Сыбыра жыраудан басылап, Досманбет, Асанғайға, жиренше солардың бәрін біздер запис қылдық телевидениеге. Жазып алды. Фондқа, ауа, жазып алды, фондқа қалдыру үшін. Сол уақытлары жүді адамлар енді қызығушылық пайда болды. Себебі сол жақсылығаға Сырымбетовқа сол барып үйіне өтініш қылып, жырауам тікелей эфирде. Атқарады. Ауа. Бірақ дегенменен көрсетулерім жаман болған жоқ. Менің режиссерім Дәмәгүл Алламұратова еді. Енді бұл көрсетулер қазір айтып отырсыз, тікелей эфирлерде берілді. Сол уақыттағы талап сондай ма, яғни өзіңізден шыққан бұл ұсыныс па? Ол уақытлары телевидениеде әмме көрсетулерді жазып алу мүмкіншілігі аз еді. Соның ұшына менді бұл ағам тікелей эфирде кеткен жоқ, жазып алынды. Бірақ сахра бүлбүлі енді соған ұшыны үзілуам қиында сол уақытлары. Себебі Камалаға сондай жақсы баслаушы еді ол. Еш бұрынданам сол тәжіребесі бар, сол Камалаға барып, университетке ағасыз сондай. Қарақалпақ әдебиетінде енді Камалағаның минетлері көп. Менің ұстазым сол жүзі құрметпен тілге аламан. Сон оғай ордасы дәуіріндегі қарақалпақтардың тарихын көрсете тұғын, әм сол дәуірдегі әдебиетін сәулелендіре тұғын, әм Камалағаның өзім журналистиканы бітірген. Ол әр тарапымен талантты еді Камалаға. Радиода ойларымнан, пікірлерімнен, идеяларымнан жаңылғаным жоқ. Естіріп аштым ана жұртым деген. Азан уақытта берілетін еді.
бір күні сағыныш деген бір сонда жұртымдан өзімнің бір есімді ауылым ақында оқыдым. Сонда бір хаял қоңырау өтіп тұрды да, сондай-сондай езілдім. Өзімнің туылған жерім ядыма түсті. Сізге рахмет деп. Шында да сондай тыңлаушылардың ітібары, тыңлаушылардың бір мейір мұхаббаты, пікірі біздерге және де ілхам еш беретін еді. Шуат беретін еді. Мен радио телевидение ақында айтатын болсақ, қазір жүзе араважланды. Техникалар көп. Біздердің уағымызда бір тажеке, екі тажеке 91 жылдары. Соның өзін талас бейін әкетіп, дәрі сол уақытында әкеліп. Біздердің сол уақытлары көрген кеншіліктарымызды әзірге нелермен көрмейді деп ойлаймын. Себебі әзір әмін әрсе жетер. Әлбетте, Мұнай қанапа, журналистика тарауының өзіне жараса қиыншылықлары бар. Журналистика тарауында істеп отырғандар бұны жүдә жақсы біледі. Сізде шаңырағыңызға уақыт ажыратуға қиналған пайтларыңыз да болған шығар. Шынында да сол балашағаға қарау, хаяллық міннет, бұлардың бәрі де қоса бірге алып барылатын болғаннан кейін қиыншылық тудырды. Қиыншылық тудырмады десем өтірік болады. Себебі газетада істеген уақытымда мақала кету керек. Газета шығу керек екеннен кейін. Оны жазып, таярлап, уақытлар, қазіргідей компьютерлер көп емес. Бір машинкеде әмбеміз кезекте тұрып, соны жаздырып, оннан кейін оны редактор оқып, корректор оқып, өйтемен, бүйтемен дегенше газетаға шығаман дегенге шекем көп машақатлы жолдар бар. Қала берді мына қосықтан өзінің туылған уақытында жазбасаң, ол қосық шықпайды. Кеуілдеп. Себебі мен әмме нәрсені кеуілден, шын жүректен, айрым қосықларымды жылап отырып, мысал үшін 90 жылдар жүрді ауыр жылдар болды. Қала берді аралдың бір жағдайым сол уақытларға келді. Жүрді ауырласты. Солардың барлығын мен ға поэзияда, ға журналистикада, публистикада бәрін сәулендіріп бардым. Сонда менің сол балаларыма кем ітібарлау болдым-ау деп, менің мына кітабымда бар, қазір таза кітабымда бар, ұл-қыздарыма деген қосығым. Сонда мынадай қатарлар бар. Перзентіне мехірінен бөлек, бере алмаған өзге үнамды, тек қосығы өзіне дәрек, кешір балам шайыр анаңды деген қатарлардан басланады. Шынында да кейде бір ұл-қыздардың алдында сондай кемелеу болған уағында өзіңді қарыздардай сезесең. Әтті кейде айыпкерлік сезімі де болады. Мен және сол 21 жыл радио телевидениеде істеген болсам, мен сол Нұрқыз районынан қатынап жұмыс істедім. Найхан апа, екі перзентіңізде осы журналист қанигелігін таңдаған, бұған не себеп болған? Енді дәстүрлі уақытлары сол менің қыздарым әсіресе Арзайым қосық жазып жүрді. Мақала жазған болды, қосық жазып жүрді. Қосықларын оқып, көріп, мен айттым, сен қосық жазбайық қой. Шынында да бұл қосық жазылмай туылады. Арзайымам өзі қалеуіменен сол журналистикаға тапсырды, оқыды. Енді Ранаға келетін болсақ, енді мен мақтап айтпаймын, Рана ілімі негіздеде жүді терең пікірлі, ойлы. Ол журналистикада елі жұмыс істеген жоқ, бала тәрбиесімен отырыпты. Мен ойлайман, енді анасам кеш араласты ғой, мен мысалы үшін 33 жасымда барып араластым. Бәлкім сізің жолыңызды берген болар. Олам мен ойлайман, келешекте араласып. Тілеклеспіз. Мұнай қанапа, кәсібімізде талант па, ямаса жауапкершілік ахметлер керек пе? Журналистикада талант керек. Себебі мақала жазу үшін, көрсетуге, естірулерге текст даярлау үшін. Талантың болмаса, сен отыра бер, таң атқанша, жақсы мақала. Қанша жауапкершілік болсаң да пайда жоқ. Сөз шықпайды. Соны жазып болғаннан кейін, кей жағында ғана жауапкершілік. Соны эфирге ұзату, газетке қатесіз шығару, қалған жағында ол жауапкершілік болады. Бірақ жазу үшін, текст жазу үшін, мақала жазу үшін, публистикалық мақалалар жазу үшін бәріне де талант керек. Бұл Алланың бергені, Алланың үнемі, құдожниклерім Алланың берген үнемінің арқасында әреңлерді сөйлетеді. Мысал үшін шайырлар қолына қалем алып, дүнияны тербетеді өзінің сөздерімен. Әртістерім Алла-Тала дауыс бермесе, мың жауапкершілікті сезінгенмен олар
қосылға айтып қалқына айылмайды ғой. Композиторым сондай намаз жаза алмайды. Демек, ләхи талант берілу керек. Ауа, ләхи талант болу керек. Сондай журналистикада жаңағыдай көркемөнер тарауында адамдарға бір нәрсені айтқым келеді. Мысалы үшін, өзінің кәсібінен, өзінің жаңағы тарауынан, мысалы үшін, музыка беткен музыкадан, неден, шайырларға, әдеби нелерден, дүрітушілер арқылы әртістерден қосқыларын айттырып, неше де сүйсіндім. Шынында да физикадан шығылып қалып, сонша дауысы бар адам қап қоюы мүмкін. Мысалы үшін, художниктер сонша таланты бар, оларым қап қоюы мүмкін сондай қосымша пәлдерден. Жақында бір шығарма жазып едім, жыламай тұрып жүрегім деп. Сонда жыламай тұрып жүрегім айтарым саған жыр жазба, өзі жоқ нәрсе дәрегін іздеп ақылыңнан азба, керегі жоқ қой мың қосық, бір қосық сені аңлатсын дегенде мәнде де, бір қосығың болса да халықтың жүрегінен жаясын. Мысалы үшін, дүния жүзі әдебиетлерін қараған уақытында бір намасы менен тарихта қалған адамдар бар. Бір-екі шығармасы менен тарихта қалған адамдар бар. Ешкім зорлап халықты тыңдаттыра алмайды. Ешкім зорлап өзін оқытыра алмайды. Соны білу керек. Шайырлық салғанын салған. Сөз гауһары ақылын алған. Қосықтан бір шесі ялған, саудайың мандана қалқым. Өзі жанып, өзі күйген, ес ақылын білмей сүйген, шашылып, төгіліп бүлген, хауайың мандана қалқым. Досқа көксін қалқан еткен, бары жоғын беріп біткен, хақ кеулі басына жеткен, парманаң мандана қалқым. Көзі ашық бірақ көрмен, жоқ нәрсені іздеп жүрген, көксімді хижраның келген, дәрушің мен дана қалқым. Сау басына сауда салған, қияш өлдақ тасып толған, көкірегі толы арман, бір қызың ман дана қалқым. Сыймай күсі қуысына, енбе жүрген уысыңа, шыдамаған туысыңа, тұлпарың ман дана қалқым. Шайырлық салқынын салған, сөз гауһары ақылын алған, қосықтан бір шесі ялған, саудайың ман дана қалқым, бір қызың ман ана қалқым. Найхан апа, рахмет сізге, Ильхам Персі, сізді ешқашан тәрк етпесін дейміз. Шәрігүл, сіз жерде егер мақұл көрсеңіз, Найхан апаның таза шығарған кітабынан халқым қосығын өзім оқып берем деп отырды. Егер мақұл десеңіз. Мархамат, телетамашагерлер, біргелікте тыңдаймыз. Халқым қарысқансыз қаныма, дым ғана жақынсыз жаныма, әулетсем деп ала қанымда баламдай емірін сүйемін. Бірің ағам, бірің інімсіз, бірің апам, бірің сіңлімсіз, жасау қиын бірің-біріңсіз, сізлерге сүйеніп жүремін. Мегзетемен ата-анама, кеуліңді кең жазық далама, себебім менен еш сорама, шашылып төгіле беремін. Аптабын аймалап жүзімнен, аязын қуалап ізімнен, бір-бірлеп ұшасыз көзімнен сізлерді сағына беремін. Халқым қарысқансыз қаныма, дым ғана жақынсыз жаныма, әулетсем деп ала қанымда баламдай емреніп сүйемен, сізлерді дым жақсы көремін. Әлбетте, Найхан апа қосық қатарлары жүді бір адамға өзгеше тәсірлі. Ықылас пендеріңіз, телетамаша көрерімізді, сіздің дүрітушілігіңізді, қосық қатарларыңызды, қалай бердің өзіңізді тым жақсы көреді. Қадірлі телетамаша көрер, көріп қуас болғаныңыздай, бүгінгі екшембіде әдебиет майданында өз жолы һәм дүрітушілігі менен халық ұтыбарына ерскен, Қарақалпақстан Республикасына минеті сіңген мәдениет қызметкері Найхан Жұманазарова сіздерменен бірге болды. Екшембі ақшамыңыз пайызлы өтсін. Келесі көрсетулеріңізде көріскенше, сау-саламат болыңыз, әзірлерім.